Оғыз мырза, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Сізге звондасам өшірілді екенсіз. Зусепті амал жоқтан WhatsApp-қа жазып отырмын. Айып етпейсіз, танымайтын адамға бірден аудио мен хабарлама қалдырған аздап ыңғайсыздау мен үшін. Түсіністікпен қарарсыз. Оғыз мырза, мен есім Жазира Байдалы, Қамшы ақпарат агенттігінің журналистімін. Қамшы қазанның 26-27 күндері осы Алматыда жастардың құрылтайын өткізбекші. Құрылтайдың басты мақсаты, идеясы, ұсынысы бар, айтары бар жалындап тұрған жастарға мүмкіндік беру. Айтсын, дәлелдесін, баяндамасын айтсын, нақты ұсыныстарын сол жерде ұсынсын деген мақсатпен ұйымдастырып жатырмыз. Бұл жерде бірнеше сала қамтылады. Ұлттық идеология, аймақтық қауіпсіздік, ұлттық тарих, ұлттық өсім, білім мәселесі, медицина мәселесі. 9-шы пункт, бұл жерде біз көтеріп отқан ұлт түркі бірлігі мәселесі. Енді осы түркі бірлігі мәселесін лайықты деңгейде көтер алатын, аудитория алдында абдырамайтын, сасқалақтамайтын, ойын нақты әрі қызықты қылып жеткізе алатын қандай жастарды ұсына аласыз? Бізде қандай жастар бар осы түркі бірлігі мәселесін көтер алатын? Өзіңізден бір көмек сұрамақшы едім. Егер сондай бір ойыңызда жүрген жастар бар болса, белсенді, сауатты, мықты, білгір, маған айтсаңыз, бір жөн сілтесеңіз, осы менің нөмірім, телефоныңыз қосылып жатса, кері байланысқа шықсаңыз қарсы емеспін, WhatsApp-қа жазсаңыз, қолым босады деп, өзім ақ сізге звондаймын. Көп-көп рахмет уақыт бөлгеніңіз үшін. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң, қарындас. Енді түс болды ғой енді, қайырлы күн сізге. Мынаны айтып өтсеңіз, қандай жастар аралығындағы жастарды кеңес беруіміз керек? Студент болу керек па? Немесе өзім жас қызметін 40-тағы адамда бола ма? Мектеп оқушысы ма? Сол жас деңгейі туралы бір ақпарат беріп өтсеңіз, мен қолымнан келгенше ойланып, қандай жастар бар екенін сізге білдіремін. Оғыз мырза, қайырлы күн. Бір күліп алдым сіздің арқаңызды. Өзіңіз жас сезінетін 40-тағы азаматтар дегеніңізге әбден күліп алдым. Көңілім көтеріліп қалды ғой. Өкінішке қарай, шарт бойынша 35 жасқа дейінгі азаматтар. Енді 35 жасқа толмаған кез келген азаматты ұсына аласыз. Баяндамасы қазақ тілінде болу керек. Мен сізге сілтемесін жібердім. Сол сілтемеде әртүрлі тақырыптар бар. Сол тақырып бойынша қайсына мықты, қайсына айтар ұсынысы бар, идеясы бар. Сол бойынша баяндама жазып, міндетті түрде 6 бет, 10 бет болу міндетті емес. 2-3 қана беттік болса да жеткілікті. Баяндамасы бір қатқылған баяндама форматында болу да міндетті емес. Ол яғни бір жаңа сөйлеген кезде динамичный, қызықты, сондай әртүрлі әдісті амалдарды пайдаланып, сөйтіп баяндамасы сондай форматта болса, ол жаңа аудитория қызықты болады. Тек бастан аяқ сөйлеп шықса, ол адам да ішіп сатты, тыңдағысы келмейді. Сөйтіп әртүрлі технология, әртүрлі амалдарды қолданып, сондай баяндамасы қызықты өтсе, біз қуанамыз. Кез келген тақырыпты таңдап алады, экономика, идеология, аймақтық қауіпсіздік, тарих мысалы, немесе жаңа түркі бірлігі деген тақырып. Түркі мемлекеттері арасында ортақ экономикалық кеңістік құру, ортақ білім жүйесін жетілдіру, ортақ әскери бірлік қалыптастыру деген сияқты тақырыптарды сөйлей аламын десе, сол бойынша баяндамасын жазып, мақаланың ішінде көрсетілген tran.kamshi@gmail.com деген адреске жіберсін. Сол баяндамасы ұнап жатса, біз ары кері байланысқа шығып, ол басқа қаладан болса, жол шығынын көтереміз, алдын ала билетін аламыз, гостиницаға брон жасаймыз. Көрсетіп жатқан көмегіңіз үшін көп-көп рахмет. Жақсы, онда мен өз таныстарыма жекеше айтамын. Қалғандарын үшін бір пост шығаратын шығармын. Сол постта сіз берген осы мағлұматты енгізіп, әрі қарай өздері хабарлассын деп хабарландырамын. Құдай қаласа.